Ассалаумағалейкум. Тағы да ағайындар, мінекей жарыс өзінің жалғасын табуда. Мына жақта бір ағайын шығарып отқан секілді. Әзірше 3-ші орында тұрмыз. Fishing Hunting 17 тобы. Жаңа 5 килограмм 715 грамм шығарды мына жігіт. Видеоның аватарынан көрдіңіздер. Өте мощный. Мощный енді, керемет енді сазан, айта алмаймын, молодец. Жарыс өте тартысты өтуде, керемет, ауа райы тамаша. Сіздердің қолдағандарыңызға рахмет. Сіздермен бірге Fishing Hunting 17 YouTube арнасы. Алға қарай жұмсамашы олай. Тарт, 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 тарт. Сүйін ба? Сүйін ба? Иә. Сәл, сәл. Ұстап тұр, ұстап тұр. Ұстап тұр, шығады ғой. Сен бұл жақын жерде, по-моему, Нұреке, иә? Жақын емес. Жақын емес. Короче, big fish. Натяжка беріп, тұра беріңіз, или ары, или бері жүреді. Егер балық болса. Тұр ғой балық. Балық қой, паровоз деп тұр. Жоқ, стопудово балық Не істейін? Жіберейін ба? Жоқ, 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 натяжканы қойып жіберсең кетіп қалады. Кетіп қалады. Наоборот. Жай, тарта бер. Үзіліп кетпей ма? Үзіліп кетеді. Жоқ, жоқ. Фрикцион ашық тұр ғой? Жоқ. Фрикцион шамалы. Ашып қойсайсың. Шамалы. О, жақсы балық еді ол. Нормальный балық еді. Болды. Чуть-чуть закрути. Болды. А? Хлеб там, она на месте. Лодка бармас. Лодка бар ғой. Лодкамен бармаса болмайды. Лодкамен болады ғой алға. Бола ма лодкамен баруға? Беріңдерші лодка. Болмай ма? Я даже не... Аби! Болады деді ғой лодка. На лодке можно заплыть, да, за рыбой? Можно, можно. Можно. Ох, бля. Келатыр ма? Жоқ, келатыр. Идет, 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 болды, идет. Ора, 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 ора. Басын қатты жібермеші, қатты жібермеші басын. Ора. Жоқ, үзіліп кетеді. Бару керек маған. Ұстап тұр онда. Жоқ, лодкамен бару керек. Жіберме, жіберме. Короче, жігіттер трофейге барып жатыр. Ай, келеді. Келе жатыр ма? Қатты алыс емес. Кән? Міне, міне, міне. Кән? Тураласа? Опа, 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 опа. Опа, опа, опа. Көрінді, көрінді, көрінді. Көрінді, давай, давай. Тарта бер, тарта бер. Есть, есть, зачетный. 2 килограмм. Бұл қармақ ұстады. Лампаны ұстап. 2 килограмм бар ма? 3 килограмм. А? Қайықпен шығарып алдық, короче. 1,5-дан асады. Да? 1,5-дан әшейін. Әжептәуір ауыр ғой. 1,400 болады ау. 1,400 емес, 700 болады мынау. Ал, қойшы мына жерге жерге. Дәу деп ойладық. Не деген фрикционын тарттың? Иә, тартқанда мен де дәу деп ойладым. Күші көп қой. Страшно тартты ғой. Страшно тартты бірақ. Жалпақ қой. Карп сияқты венгерский. Так, 1 кило 700, 600. 710. 1 кило 710. Все. Көріңдер. 1 кило 710. Айттық па? Так, тағы да бір зачетный сазан. Зачетный сазан. Нұрекеңнің орындауында. Келат, келат. Дәу ғой дәу. Нормально. Леска көн. Мына жақта. Міне, міне, міне. Міне, міне. Бас, бас, бас. Оған, оған. Кесін, кесін, кесін. Кесін кесме, тереңнен аламайсың. Сен де тарта бер. Келе жатыр, келе жатыр. Келе жатыр, келе жатыр. Ой, алдына шықпау керек еді. Алдына шықпау керек. Мен тұрмын ғой, жаңадан бері мен тұрмын. Бұйырмаған. Келе жатыр, келе жатыр, нормально. Артқа қарай қашсай. Жүр, жүр, жүр. Өзі зачетный ғой. Тараз. Бәсе қармағым нетіп кеткен да? Босат. Райымбек. Тараз. Зачет бар ма? Бар ғой. Кило бар ғой мынада? Кило 200 бар ғой. Әдемі, әдемі. Кило 200. Алдынан алып тастай салайын. Жақсы іліпті кукуруза. Райымбек. Молодец. Бағана білесің ба, жел тұрып жатыр деп отқаның осы ғой? Мүмкін. 1 кило 455 ол. Қайда кетті? 1 кило 270 болу керек, аяқтан шықты ғой. 55. Әке бар ма? Бар, бар, бар. Жоқ, жеңіл келе жатыр, жеңіл келе жатыр. Екеуін жазын бар, Райымбек? Бар, кішкентай. Кішкентай. Зачет жоқ оның. Ажы бар ғой? Бар, бар. Есептеп көрейік. Бар, примерно бар. 10 грамм жетпейді ау. Алшы. Тоқтаңыз, бәке. Бағанағы 800 қанша еді? 765 болып тұр ғой бұда. Бұл да сол шама. Ну, Жоқ, мынау бар 800. жоқ, көрсей. Анан нөлге қойып алдыңыз ба? Нөлде тұр ма? Нөлде тұр. Кетті, кетті. Айналайын, шықшы, шықшы, 800 грамм шықшы. Бәрі, 888. Болып тұрсын. Жоқ, енді кетті. Жоқ, болмай қалды. Болмай қалды. Басынан. Да. 800 грамм. Шыққаны ғой. Шыққан. Шықсын давай. Қоясаңдар деді. Бағана 765 тұр. Дұрыс болмай қалды. Заны. Нөлге қойыңыз. Бір аяғын тарта сал, мына аяғын тарта сал. Так, кило 455. 1 кило 455, әдемі. Нормально, әдемі, әдемі. Көріп тұрған жоқпын мен, көзім. Көзіме жағып отырсыңдар ғой. Зачет. Зачет. Зачет, зачет. Зачет, зачет. Мен өзім түсіп кеттім, ұйықтап түсіп кеттім. Ұйықтап отырсың ба? Оп, 1 кило 200, 400. 1 кило 400 бар. Тараз. 1,5 кило. Айттым ғой, 1 кило 400 сондай где-то. Ай, Яшан, big fish. Big fish. Зачет, зачет. Тараз. Екі бар ғой мына. Екі бар, әшейін бар. Аң жігіттер, таңғы поклевка. Мен түсіп кеттім сол. Молодец, красавчик. Ағайындар, таңғысы сағат 4-тен асты. 2 кило шығып қалады ау. 1 кило 700 ба. Құдай қаласа. Алдамыз. Азат полторашка. Кіло. 1 кило 700, 1 кило 765. Кило 765. Кило 765. Ой, бісміллә. Нұрекең ұстаған балығы. Бұндай балықтар енді көп енді жіберіп жатыр. Әдемі кетеді қазір. Бісміллә. Жақсылап жуып, өсе берсін, бигфиш бола берсін бұл. Айналайын. Өсіп өне берсін. Әне, кетті. Ой, жақсы. Кетті. Қайда ашты? А, міне, міне. Өзің шығара бер, шығара бер. Болды, болды. Зачет қой. Зачет. Зачет па? Конечно. Зачетный. 800. Тарас! Ну, красавчик. Красавчик. Тарас! Тарас! Түсіріп жатырмыз өзіміз. Жігіттер ұйықтап жатыр екен. Нольда тұр міне. Жібер. Жоқ, алшы. Ноль ноль килограмм. 860. 860 грамм ба? 860 грамм. Зачет? Иә. Қара-қара суға түседі. Иә, иә, көріп тұрмын. Малек қой. Малек. Ей, кет ана. Бұл қара обязательно ұру керек қой бұл. Бұл аямай кормить етіп жатыр қой, тоқтамай кешелі бері. Ұйықтамай жатыр қой. Анау камераны қосшы. Қостың ба? Алдына қоясыз, алдыма. Бар ғой. Қалай болмайды мынандай паровозда. Мынау қармақтың астынан өтуім керек менше. Арғы өткен ма? Мына көтеріп жіберші мына қармақты. Былай қарай өтіп кетейін. А, жоқ, келе жатыр. О! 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 Мынау ойнатып отыр ғой. О! Полтора есть. 2 кило қаяқтың полторасы. Ана, жігіттер. Альхамдулилля, фишинг хантинг сила. 17. Кел. Кило 680. 86. Кило 686. Ё-моё. Бар, бар, бар. Бар. Голяк. Аузым бәрі құм қышқылап жатыр. Бұл конкретно дальняққа кетті. Бір 130 бір нәрсеге кетті. Алдынан тық. Жүгір, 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 жүгір. Жүгір, жүгір, жүгір. Ей, не алмасай, асылмасай. Асылма. Асылмаш, асылмаш. Тұрш, тұрш, тұрш. Ой, шықпады ғой. Шығып кеткен ғой ол. Шығып кетпеді ғой. Шығып кетті ма? Содан кейін атылып отырмын. Жаңағыдай ғой. Мынаны алшы. Мынаны алшы, тастайын тез-тез. Көрдім, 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 көрдім. Есть. Есть. Зачет. Тараз. Красавчик. Сап-сары екен, е? Менікі анау алыста жатыр. Келді, косяк келді. Сенікін тартып, мен тартып көрдің ба? Жа, кормить еткен нәрсе ол. Кетті бақ. Тартып атар ақ сен. Бәс. Түсіреді ғой. 1 кило 280. Отлично. Мына кетіп бара жатыр. Жағаға, мына қара. Өзім шығара саламын. Тараз! Таразым жігіттер, Тараз! Тараз! Тараз әкеліңдер! Бұл жақта жоқ. Конкурент қасында. Әдемі ғой та. Көріп тұрасың ғой. Бір таразымен ұрайын. Давай ұра беріңіз. Екі таразды көрейікші қызыққа. Не істеп, салыстырып. Көрейік, все. 4-0. Так, 1 кило 160. Ұста. Қаншасы мынаны просто салыстырайық екі таразды. 1 кило 160. Сәл разница бар ғой бірақ. Нөл бар ғой. Нөл шығарып алады. Болды ғой, өлшеніп кетті ғой, болды ол. Жоқ, өлшеніп кетті ғой, просто мына не. Тексеріп жатыр. 1 кило 155. 55. 5 неге ойнап жатыр екен. 160 қой, жаза беріңіз. Абайлаңыз, абайлаңыз, қармақты абайлаңыз. Брат. Дұрыс қой екеуі. Кім кіреді мына жаққа? Кім кіреді? Өзім шығара берейін ба? Нормально, зачет. Зачет, зачет. Я бисмилля. Тәу келе жатыр. Абайлаш, абайлаш. Бері кел, бері келе бер, бері келе бер. Есептемеді әлі. 800 грамм шығатын шығар. Уа! Қатты кірмей ақ қой, мақма. Ай, красавчик! Еркексан, 2 кило. А? Қай жер шатасты? Мына қармаққа деп жатырмын да. Ілінген да. Жаңа өтті ғой былай қарап ше. Үзіліп қалмасыншы бірақ. Міне, жігіттер. 2 кило бар, а? Бар, бар. Ауа, ар жаққа тасыз. Міне ағайындар. Шардара су қоймасында әуесқой турнирдамыз. Оралып қойған ғой анау? Оралып қойған ғой садық. 2 кило шығады ау. Килода тұр ма? Жоқ. ЛБ-да тұр қалды. Енді кило. Қаншасы? Так, 1 кило 665. Красавчик. Өзің жет жүресің ғой бірақ, да? Ілінді ғой не? Так, 1 кило 665. Бар, бар, бар. Осыны күтіп жатырмын ғой мен, осыны последний. Жауатын. Келеді. Оңға кетті. Қоя бер, қоя бер, қоя бер, қоя бер. Қоя бер, қоя бер, қоя бер, қоя бер. Есть. Зачет бар. Әшейін шығады. 800. Кан, қареке. 876 грамм. Фишинг хантинг 17 сила. 876 грамм. Аны Тараз ғой өзі. Зачет 800. Міне қайтар. Нижний губа. Түсінік емес. Папап қой. Тараз. Мен мынандай қылып істеймін ғой, жоқ. Мынау вариант, мощный вариант. Қалай болып тұра береді? 760. Ас болсын. Балықшылар. Мінекей. Бұл өзі бір Мыңнан біреу түседі негізі бұндай да. Зеркальный деп айтады, лысый деп айтады. Бұны жібереміз енді қайтадан. Өссін, өлсін иншалла, көбейсін. Қимайтын балықтар ғой бұлар. Иә, бұлар Ерекше. Өсе берсін. Иншалла. Ал, рахмет, Әлеке. Мынау бүгін жарыста түскен. Бүгін 26 26. Маусым. Маусым 26. 2022 жыл. Иншалла, бисмилля. Мына балақай. Бисмилля. Ол келеді ғой, есін жинап алған. Ал, ассалаумағалейкум, жігіттер. Қайырлы көрермен, құрметті көрермен. Мінекей жарыстың аяқталуына 26 минут уақыт қалды. Жарыс болғаннан кейін, сайыс болғаннан кейін әлбетте жеңімпаз болғым келеді, жүлделі орын алғым келеді. Әзірше көшбасшы болып келе жатырмыз. Құдай қаласа көреміз. Жаңа балық жібере салсын ба? Алғысымызды, рахметімізді айтамыз Fishing Hunting 17 тобына және бүткіл жанкүйерлерге. Сіздерге үлкен рахмет. Сіздердің дұға тілектеріңізбен Құдай қаласа көптеген жетістіктерге жетеміз әлі де. Ассалаумағалейкум. Міне бүгін біз жарысымызды өткізіп жатырмыз. Жарысымыз аяқталды бүгін. 25-26-сына жарыс беріп жатқан мына Тараз қаласынан жігіттер. Тараз қаласының әуесқой балықшылар қоғамының жігіттердің кезегі жеребе бойынша бұлар енді бұл жарысын өткізіп алды. Құдайға шүкір, әділ өтті бәрі. Мына жерде бәріміз бір-бірімізге көмек беріп, дружно, активно бәрі өте керемет өтті деп ойлаймын. Жоғары деңгейде өтті. Жоғары деңгейде де айтса болады. 11 команда қатысты. Команданың бәрі осы жерде. Мынаның бәрі команданың. Түркістаннан келген қонақтар бар, Тараздан келген қонақтар бар, Шымкенттен келген қонақтар бар. Мына жерде өзіміздің Мырзакент командасы бар. Мырзакент командасынан қатысқан 4 команда бар. Өткізіп атқан жарысымыз марафаттап өтсек. 3-ші орын Жетісай қаласы. Құтты болсын ұтыстарың. Қаны? Грамотасын. Айт өзін. Кадыров Валихан. Кадыров Валихан. Мұрат Нұрғиса. 3-ші машиналарында. Все. Так, и ақшалай сыйымыз. Так. 3-ші орынға сыйлығымыз. 3-ші орын. Мына 3-ші орын 20 030. 20 030. Өте керемет өтті. Жарыс қалай өтті? Сіздің ойыңызша әділ өтті ме? Ой пікірлеріңіз. Ой пікіріңізді айтып жіберсеңіз. Жақсы болды бәріне. Рахмет. Командалар жиналды негізі бүгін. Құда қаласа, ендігі кезек сендердікі Жетісай қаласы береді. Ендігі айда қатысам деген адамдар, мына Рыбаки КЗ деген группамыз бар, Рыбаки Мырзакент деген группалар бар. Хайтинг фишинг группасы бар. Сол командаларға связға шығып, ендігі жарысымызға қосылса болады. Хайтинг фишингтен өздерінде беретін жарыстары бар, оған да қатысам деген адамдар болса, пожалуйста, группаға саламыз. Қашан жарыс өтеді, қай дәрежеде өтеді, и қай жерде өтеді. Сол кезде хабарлаймыз, Құда қаласа. Так. Ассалаумағалейкум. Балықшылар. Қауым, Табиғатқа жанашыр бауырлар. Бүгінгі міне Аллахтың қалауымен өтіп атқан әуесқой кезекші Тараз қаласынан беріп атқан жарыс. Таразымыз беріп атыр команда жарысты. Тараз қаласы әуесқой командасына жарыс беріп атыр. Сол екінші орынды марапаттаймыз. Бүгінгі жарыстың екінші орнын алып атқан Мамедов Әділфоз деген ағамызға. Рахмет. Мырзакен. Төлеген. Құтты болсын. Рахмет, рахмет. Жігіттер. Тағы бір өнел жүр. Аяма. Аяма. Міне Мырзакенттің атынан екінші орын алып отырмыз. Құтты болсын. Төлеген екеуміз алдық. Құда қаласа. Ақшалай сыйлық 30 мың теңге. Рахмет. Ақшалай. Міне ұтысымыз. Бұйырсын бәріңе. Қатысыңдар біздің жарыстарға. Әділ өтеді. Топты жарған бірінші орын фишинг хантинг 17 тобын марапаттаймыз балықшылар. Молодцы. Әрқайсымызға жұғысты болсын. Құда қаласа, құда қаласа. Ребята, я рад за вас. Құда қаласа. Құтты болсын. Хантинг фишинг командасын құттықтаймыз. Бірінші орынмен. Марапаттарын. Құтты болсын. Ақшалай сыйымыз 40 мың теңге. Ақшалай сыйлығы 40 мың теңге. 31 орын. Жетекшісі, тобының жетекшісі Бақыт Әшірбаев деген жігіт. Бақыт Әшірбаев. Міне бүгін танысып отырмыз Бақытпен, Нұрболмен, Есболмен. Өте қуаныштымыз. Әділ команда. Достойный соперник. Можно порыбачить с ними. Біз осы группадамыз. Фишинг хантингтеміз. Ютубта тіркеліңіздер, жазылыңыздар. Ютубта небір последний свежий видеосюжеттер. Бүкіл енді боп тұрады. Қазақстан бойынша бар фишинг хантинг. Жазылыңыздар, көріңіздер. Иә, біздің жарыстарға қатысыңдар. Лайк басыңдар. Келесі турнирлерге аман есен өткізе берейік. Құда қаласа. Түгел 12 мүшеміз сау боп. Ассалаумағалейкум. Тағы да ассалаумағалейкум. Мына мұсылман қауымымыз бәріміз амандасудан жалықпаймыз. Бір-бірімізге сәлеміміз, Алладан сәлем болсын. Мынау жарыс, көптеген жарыстарға қатысып жүрміз ғой. Сол жарыстардың ішінде ең ұнаған жарыс болып есептеледі мынау маған. Осыны ұйымдастырып, бірінші рет ұйымдастырып тұрса да мынау Тараз қаласынан Райымбек өзіңізге көп алғыс айтамыз. Фишинг хантинг 17 тобының атынан. Өте жоғары деңгейде және де қатысушылардың бәрі өте әділ, уже білет балық аулау қалай екенін, одан кейін барып жарыстар қалай өту керек, тәртіп қалай болу керек, ешқандай бағанағыдай правилаларын жаңағыдай кезектен тыс бұзбай өз деңгейінде өте керемет өтті. Барлықтарыңызға жеңіс тілеймін. Құдай қаласа осындай бастарымызды қосып, үлкен сайыстарда өзіміздің мынау облысымызды, Түркістан облысымызды, Қазақстанымызды сол атын қорғап шығатын адамдар арамыздан шыға берсін Құдай қаласа. Тек қана жақсылықта жолығайық. Әр қайсыларыңыздың отбасыларыңызға, шаңырақтарыңыздан береке кетпесін. Тек қана жақсылықта жолығайық. Одан кейін барып ең бірінші мақсат Фишинг Хантинг 17 тобының құрылу мақсаты, осы YouTube канал бар, Facebook бар, бүткіл жаңа парақшаларымыздың бәрі біздің табиғатымызды қорғау мақсатында ашылған. Ол яғни табиғатымызды тазалықта сақтау және браконьерліктен қорғау. Осы екі мақсатта жұмыс жасаймыз, жұмыс жасады. Бәріміз бірге Фишинг Хантинг ол тек қана біз емес ол бәріміз ол Фишинг Хантинг деген. Ол бәрі, яғни табиғатқа жанашыр, қоқыстан таза ұстау, оны жаңағыдай әсер беруші топтардың алдында болу. Әсер алушы емес, әсер беруші топтардың қатарында болу. Қайреке, сіздерге рахмет, Абеке, сіздерге рахмет. Бұл жерде барлық қатысушы өзінің тәрбиесін көрсетті. Бәрі судья болды бұл жерде. Бәрі шынайы өтті. Осы жерде местныйларға, жергілікті адамдарға қонақжайлықпен күтіп атқандарыңызға сіздерге мың алғыс, рахмет сіздерге. Мынау Нұрбол мен ағам болады, осы Фишинг Хантингтің тоже основательдерінің бірі. Сол кісіге сөз берсек. Ассалаумағалейкум жамағат. Мына жарысқа қатысушылар, ұйымдастырушылар, Алла разы болсын. Жәке, мына танысқаныма қуаныштымын, Құдай қаласа танысымыз арта берсін. Мына жүлде алғандар, ағайындар құтты болсын орындар. Енді бұйырған кетпейді, қуған жетпейді дейді. Бұның бәрі бұйырған нәрсе. Құдай қаласа тек қана жастарды жолға берейік. Деніміз сау болсын. Мынау жарысқа қатысушылар, орын алмағандар Құдай қаласа сіздерге жұғысты бола берсін. Барлық нәрсе әрекет қой. Әрекетке берекет. 2 күн ұйықтамадық бауырымыз екеуміз, Есболат үшеуміз ұйықтамай әрекет істедік, соған қарай Аллах тағала береді. Енді сіздер де әрекет істедіңіздер. Біреу қатты әрекет істейді, біреу жай әрекет істейді. Бәрінің әрекеті өзінің сыртқы көрінісінен барлық жерінен көрініп тұрады өзі. Көріп тұрсыздар ғой, фишинг, хайтинг тобымен уже бәрі дайындалған. Сол үшін Алла нәсіп етсе тек жақсылықта да жолығайық. Мына ұйымдастырушыларға рахмет, керемет өтті жарыстар. Мына табиғатымызды қорғайық деп жатырық қой. Адамда үш кезең болады. Өткен шақ дейді. Бұрынғы уақытта біз әшейін қармақ, ағаш қармақпен де көлге, өзенге салсақ та балық көп ұстайтынбыз. Дұрыс па? Ол өткен шақ. Болашақ дейді. Болашақта біз не болатынын білмейміз. Біз қазіргі уақытта өмір сүріп жатырмыз да. Сол үшін қазіргі уақыттан өзіміздің табиғатымызды қорғап, өзімізге табиғатымызға жанашырлық көрсету керекпіз. Браконьерлерден қорғап, қоршаған ортамызды таза ұстауға атсалысу керекпіз. Әрқашанда осы еліміздің, жеріміздің көркеуіне атсалысу керекпіз. Рахмет, тек қана жақсыларда, қызықшыларда жолға берейік. Қайреке болсын. Жарыс керемет өтті. Бірінші рет өтсе де керемет өтті. Бізге ұнады, Бәкең екеумізге бір керемет. Балық та жақсы түсті негізі. Бір тартысты болды ғой. 3-ші орында тұрдық та біз 2-ге жеттік. Давай 1-ге жеттік, 1-ге жеттік. Солай-солай бұйыртқан бола берді. Иә, сол үшін ниет. Иә, бәрі ниет та. Сол үшін барлық адам бұл жерде жақсы ниетпен келген соң жарыс жақсы өтті деп ойлаймын. Алла разы болсын. Құдай қаласа тек қана жақсыларда жолыға берейік. Одан кейін айтайын деген, мынау фишинг хантинг 17 тобының жанкүйерлері кеше 2 күннен бері ұйықтамай түнде сұрап, сіздерге рахмет. Осы фишинг хантинг 17-нің жеңісі барлық балықшы қауымының жеңісі. Сіздердің дұғаларыңызбен осындай жетістіктерге жетеміз. Одан да биік жетістіктерге бірге жете береміз. Рахмет. Қайреке. Ал, ассалаумағалейкум тағы да. Мынау ереже бойынша 3 орын дедік. Бірінші, екінші, үшінші орын Big Fish и бірінші балық. Big Fish'ті ұтқан бауырымызға сыйлық 15 000 теңге. Янги бар бауырымызға. Мырзакент команда. Ал, бұйырта берсін. Рахмет, поздравляю. Поздравляю. Big Fish. Алғашқы балық Big Fish. Әбіш аға. Рахмет. Құтты болсын. Рахмет, рахмет. Құтты болсын. Рахмет, жігіттер. Барлықтарыңызға, командаға рахмет. Отбасыларыңызға денсаулық, амандық. Еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын.